Индонезияның ОПЕК мүшелігіне қайта оралу туралы өтініші қабыл алынды деп хабарлайды Wall Street Journal. Енді бұл ел ұйымның 90-ға белгіленген отырысы кезінде ресми түрде ОПЕК мүшесі атанады. ОПЕК елдері өкілдерінің бұл өтінішті қабыл алуына байланысты Индонезия энергетика және табиғи ресурстар министрі жоғары мәртебелі Судерман Саид 2015 жылдың 4 желтоқсанына белгіленген ОПЕК-тің кезекті конференциясына шақырылды. Шара барысында Индонезия ұйым мүшелігіне ресми түрде қайта қабылданады делінген ресми құжатта. Бұған дейін Индонезия 1962 жылдан 2009 жылға дейін ОПЕК мүшесі болғантын. Бұл елдің ұйымның тарихына қосқан үлесі сүбелі екендігін ескерген ОПЕК-тіктер картель құрамына қайта оралуын жылы қабылдады. Индонезияның ОПЕК-ке қосылуға ниетті екендігін Судерман Саид мырза үстіміздегі жылдың маусымында айтты. Қазіргі таңда Индонезия мұнай өндіру ісін арттыруды көздейді. Тәуліктік өндіріс көлемі бүгінде 830 мың баррель. Соңғы жылдары елде автокөлік санының көбеюіне байланысты ішкі нарықты мұнай өнімдерімен қамтамасыз ету қиынға соғуда. 200 мың баррель шикі мұнайды сыртқа айдайтын индонезиялықтар күніне 300 мың баррель мұнай импорттауға мәжбүр. Түрік жағажайында табылған 3 жасар Айлан Курдидің денесінің суреті қоғамдық пікірді өзгертті. Осылайша Ұлыбританияның 170 мыңнан астам азаматы мигранттарға арналған квотаны көбейту туралы петицияға қол қойса, 15 мың исландиялық босқындарды қабылдау шегін арттыруды сұрап үкіметке хат жолдады. Блумберг аталған хаттан үзінді келтіреді. Олар біздің болашақ жарымыз, ең жақын достарымыз. Олардың ішінде мектеп оркестрінің дағыршысы, әріптес Исландия аруы 2022, жуыну бөлмесіндегі жөндеуді аяқтар, шебер, өрт сөндіруші, аспаз, компьютер маманы немесе тележүргізуші болуы мүмкін делінген хатта. Германия мен Венгрия еріктілері сириялық балаларға ойыншықтар әкеліп мультфильм көрсетті. Автор мүмкін бұл адамдар өздерінің босқындарға жылулығы экономикалық тұрғыдан да табысты екендігін түсінбейтінде шығар дейді. Әрі қарай ол әңгімесінің астарын ашады. Еуропа қартаюда. Еуропа статистика қызметі бағалауынша 2050 жылға таман Еуропа тұрғындарының 28% зейнеткерлік жасқа келеді. Адамдарды туу көрсеткішін арттыруға мәжбүрлеуге болмайды. Демек, бұл тығырықтан шығар жол біреу – мигранттарды мейлінше көп қабылдау. Себебі соғыстан бас сауғалағандардың бәрі жұмысқа қабілетті жас адамдар мен балалар деп аяқтайды Блумберг. Жапониядағы ең көне православ шіркеуі ғимаратына 100 жыл толды деп хабарлайды Майничи басылымы. Хакодатаның Матомати елді мекеніндегі төбешікте орын тепкен храм маңызды мәдени мұра. Негізі бұл мінәжат орнына 155 жыл, алайда өткен ғасырдың басында болған өрт салдарынан ол күлге айналды. Орнына жаңа ғимарат бой көтерді. Шіркеу қоңырауларының үні өзінше ерекше. Жергілікті тұрғындар құдайын Ганганзи деп атайды, яғни қоңыраулар шіркеуі деп. Шіркеу экзотикалық Хакодатаның символы. Храм ішінде жарлар ақ түспен ал күмбез жасылға боялған. Ғимарат орыс византиялық стилде салынған. Төбесі крестпен әрленген 6 күмбез ғимаратқа ерекше сән береді. Аркалар мен жардың жоғарғы жағы арнайы өрнекпен сәнделген деп сипаттайды автор. Егер ғимаратты жоғарыдан қарар болсақ, ол крест формасында салынған. Шіркеу ішінде Богородица мен құтқарушы иконалары бар. Оларды орыс шеберлері салған, жазулары жапон тіліне аударылыпты. Бұл сол кездегі орыс-жапон мәдени байланысының көрінісі. Engadget порталы NASA күннің жанында тұрған халықаралық ғарыш станциясының суретін жариялады деп жазады. Сурет агенттіктің ресми сайтына шығарылды. Күн дискін аппараттың айналу траекториясы көрсетілген 5 суреттен жасалған коллаж. Бұл кезде оның жылдамдығы секундына 8 километрді құраған. Суретті 6 қыркүйек күні 25 жылдан бергі NASA-ның ресми фотографы Билл Инглас түсірді. Бұл халықаралық ғарыш станциясының алғашқы сурет емес. Үстіміздегі жылдың наурызында француз Тьерри Лего осы сынды суретті күннің тұтылуы кезінде түсірді. Ғарыш станциясы күнді 90 минут ішінде айналып шығады. Оның бортында бүгінде 9 адам бар. Олардың қатарына жуырда қазақстандық Айдын Айымбетов те қосылды.